Мәжіліс спикері Нұрлан Нығматулин де коронавирус жұқтырды. Төменгі палатаның төрағасы кешеден бастап өзін оқшаулапты. Мәжілістің ресми сайтында жарияланған ақпаратта спикердің 9-11 маусым аралығында Елжан Біртановтың қабылдағанын жазған. Денсаулық сақтау министрінен қауіпті індет анықталғаннан кейін Нұрлан Зайроллаұлының кеше тапсырған тесті оң нәтиже көрсетіпті. Сырқаты ковидтің симптомсыз түрі екен. Айта кетерлігі, 11 маусымдағы сенаттың жалпы отырысында Елжан Біртанов маскасыз баяндама жасаған болатын. Жоғарғы палатадағы жағдай туралы әзірге еш ақпарат жоқ. Бүгін өткен мәжілістің жалпы отырысында Нұрлан Нығматулиннің орынбасары Гүлмира Исимбаева төрағалық етті. Бұған дейін мәжілісмен Бекболат Тілеуханның да коронавирус жұқтырғаны айтылған еді. Парламенттің ішіндегі эпидемиологиялық ахуал ойландырса керек, депутаттар карантинді күшейту туралы бастама көтерді. Принять срочные меры. Белгілері анық байқалатын коронавирус жұқтырғандардың бәрін ауруханаға жатқызу бойынша шұғыл шараларды қолға алуды. Қажет болса шалғай ауылдардың халқынан тест алуға және анықталған науқастарды бос ауруханаларға жеткізу үшін санитарлық пойыз ұйымдастыруды. Халықты тестпен жеткілікті деңгейде қамтамасыз ету. Оның ішінде әлеуметтік аз қамтылған отбасыларды тегін сынамамен қамтамасыз етуді. Ұлттық деңгейде қосымша карантиндік шараларды енгізу мәселесі қарастырылуын сұраймыз.